Нұрсұлтанда сағат 11:00, біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде Жанар Мендегерей. Маңғыстау облысында Нұр Отан партиясының ішкі іріктеуіне әсіресе әйелдер мен жастар белсенді қатысуда. Праймеризге өтініш тастаған 315 кандидаттың 100-і нәзік жандылар, ал 34%-ы 35 жасқа дейінгі жастар. Олар партия мүшелеріне өңірдегі өзекті мәселелерді шешу бағытындағы өз бағдарламаларын ұсынып таныстырды. Үміткерлер пікірсайыстарға да белсене қатысты. Арнайы белгіленген орындарда 103 дебат өткізді. Ал 1 қазаннан онлайн дауыс беру басталды. Тек облыстағы интернет сапасы төмен, 8 ауылда партия мүшелері бюллетен арқылы дауыс беруде. Ең лайықты көшбасшыларды таңдау үшін барлық жағдай қарастырылған, дейді партия филиалының басшылары. Ашық өтіп жатыр, әр кандидат өзіне сағат сайын болсын, өзінің кімнің қанша дауыс бергені көрініп тұр. Өз таңдауларын жасаймыз, бұл бізге өте маңызды. Осы қоғамда өз орны бар, елдің мәселелерін көтеріп жүретін азаматтар біздің мәжілісте, барлық деңгейдегі мәслихаттарда болғаны дұрыс. Елімізде праймериз 2020 партия ішіндегі сайлауы жалғасып жатыр. Оған үміткер ретінде 10 мыңнан аса адам тіркелген. Ал партия мүшелері бірнеше кандидатқа дауыс бере алады. Ең бастысы, өз ауданындағы үміткерлерді ғана таңдауы қажет. Саяси науқанның барысы жайында әріптесім Аслан Қаженов айтып берсін. Ол қазір елордадағы сайлау учаскелерінің бірінен тікелей эфирге шығуға дайын. Аслан, қайырлы күн, сөз кезегі өзіңізде. Иә, рахмет Жанар. Біз қазір елордадағы ұлттық кітапхананың ғимаратындамыз. Бұл жерде нөмірі 28-ші сайлау учаскесі орналасқан, ал қала бойынша дәл осындай 39 орын бар. Бірақ өз таңдауын жасайын деген адамдар дәл осы жерлерге келуі міндетті емес. Дауыс беру онлайн үлгіде, яғни телефон арқылы немесе компьютер арқылы жүргізіледі. Осы мақсатта арнайы праймериз 2020 деген арнайы платформа ойлап табылды. Ол жерде партия мүшелерінің барлық базасы бар. Әр адам өзінің куәлігінің нөмірі мен телефонын енгізу арқылы арнайы пароль алады, сол арқылы таңдау жасай алады. Бұл платформа жаңа әртүрлі алаяқтық жолдармен немесе біреудің атынан дауыс беруінің бәрін алдын алынған, қауіпсіздікке ерекше көңіл бөлінгенін басы айтып өтті осы сайлау науқанының басы қасында жүргендер. Ал осындай сайлау учаскелеріне интернетте немесе тағы да басқа техникалық кедергілерге тап болған адамдар келіп, немесе өзінің тізімнен таппаған, немесе жаңа әртүрлі себептермен жаңа тізімге ілікпей қалған партия мүшелері осы жерде өзіне тиісті ақпараттарды растай алады. Негізі еліміздің басым бөлігінде бұл сайлау онлайн үлгіде өтіп жатыр. Яғни осында келген адамның өзі әр кабинадағы ноутбуктар арқылы өз таңдауын жасайды. Ал интернет нашар жұмыс жасайтын өңірлерде дауыс беру бюллетен арқылы жүргізіледі. Дәл осы мақсатта еліміз бойынша 82 мың адам бюллетен арқылы дауыс беретін туралы ақпарат бар. Бұған қоса осы сайлаудың нәтижесінде, яғни сайлау нәтижесі 5-6 қазандарда шығады, сол кезде арнайы рейтинг жасалады. Сол рейтинг арқылы мәслихат және мәжіліс депутаттары кейін таңдалуы мүмкін, яғни кадрлық резерв деген дүние. Осыны да түсіндіруімізді өтінді басы қасында жүргендер. Бұған қоса біз жаңа осы учаскеде ақын ағамыз, Нұр Отан партиясы мүшесі әкім Ысқақты көріп қалдық және пікірін назарларыңызға ұсынайық. Праймериз деген нәрсе ерекше жаңалық, қаншама адамдарға жол ашып мүмкіндік беріп жатыр. Сондықтан да әрине әркім өзінің таңдауын жасап жатқан дүние. Тек бір ғана айтатын нәрсеміз, міне 3 күн болды дауыс бере алмай амалдың жоқтығынан осы жерге келдім. Жанар, айта кету керек, сайлау учаскелері бүгін сағат 14:00-де жабылады. Жаңағы жоғарыда айтылған техникалық ақауларға байланысты дауыс беру мүмкіндігі тағы бір тәулікке созылды, яғни ертең 14:00-ге дейін жүреді екен. Міне Жанар, қолда бар ақпараттар осы, сөз кезегі өзіңізде. Түсінікті Аслан, естеріңізге сала кетейін, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Аслан Қаженов болатын. Жалғастырайық.
Маңғыстау облысындағы Шалғайда жатқан шағын ауылда пальма өсет. Сайөтестегі мектеп жанынан ашылған жыл жайда тропикал өсімдіктің 74 түрі жайқалып тұр. Шөлейтті жерді жасыл баққа айналдырған мектеп ұжыма емдік өсімдіктерді де өсіре бастаған. Жақында қызыл раушанан қырдың қош иісі деп атайтын иіссу жасап шығарыпты. Пальма, фикус, лимон, жүзім сынды Маңғыстауда өспейтін тропикал ағаштардың барлығын осы жылы жайдан кездестіруге болады. 2007 жылдан бері ерекше күтімді қажет ететін өсімдіктің бірнеше түрін мектеп мұғалімдері мен оқушылары күтіп баптап келеді. Арай Самалықова ботаникалық үйірмеге 3 жылдан бері келіп жүр. Жасыл желектің пайдасы зор, лас ауаны сорып оттегі бөліп шығарады. Алдағы уақытта осында өскен ағаштарды бүкіл ауылға отырғызуды көздеп отырмыз. Біршамасы сынақтан өтіп жатыр, дейді ол. Осы Маңғыстау аудан білесіздер, шаңды жер, өсімдік жоқ. Сол себепті біз осы жыл жайымыздың ғана емес, ауылдың да өсімдіктерін дамытуға кірістік. Қаладан болсын, басқа жақтан болсын, біз тұқымдарды әкеліп еге бастадық. Қазіргі таңда осындай жағдайға жетті. Біз осыларда демалыс күндері қолымыз бос уақыт кезде күтіп баптаймыз. Ботаникалық үйірмеге 100-ге жуық оқушы қатысады. Басым бөлігі түрлі байқаулар мен олимпиада жеңімпаздары. Олар жылыжайда ғылыми жұмыстар жүргізеді. Жақында қызыл раушаннан қырдың хош иісі атауымен иіссу жасап шығарыпты. Емдік заттарға қажетті алоэ, кактус гүлдерін де өсіре бастаған. Косметикалық бағытта қыз балаларға арналған лосьондар, түрлі әжімге қарсы жасартатын кремдер жасауды дамытып жатырмыз. Оқушыларға қазіргі таңда үйретіп жатырмын. Олардың барлығы біздің розамыздың күлте жапырақшаларынан алынып жасалады. Кептіріп бұдан шай жасауға болады, варенье тосап жасауға болады. Құмды жерді басып өтіп жылыжайға кіргенде өзге әлемге енгендей күй кешесіз. Мұнда тропикалық ағаштардан өзге көкөніс те өсіріледі. Карантинге дейін мұнда өскен қияр мен тәтті болгар бұрышын асханада оқушыларға берілетін тағамдарға пайдаланған. Ал бөлме гүлдері мектептің ішіне әр беріп тұр. Мектеп ұжымы демеуші табылса, болашақта ғылыми зертхана ашып жылыжайды кеңейтуді көздеп отыр. Бұл жоба ауыл балаларының экологиялық мәдениетін қалыптастырып, өңірді жасыл желекке бөлеуге мүмкіндік бермек. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Ал күзгеліп күн суытқанда жеке үйлерде өрт шығу дерегі жиілейді. Пешті қараусыз қалдырудың соңы кейде қайғылы жағдай қаласады. Мысалы, Қарағанды өңірінде биыл жыл басынан бері 18 адам өрттен қайтыс болған. Осыған орай төтенше жағдай қызметкерлері 7300 отбасын аралап қауіпсіздік ережелерін түсіндірді. Олар негізінен жеке үйлерде тұратын әлеуметтік жағынан аз қамтылған жанұялар. Рейд барысында кейбір тұрғындардың сұрауы бойынша мамандар пештің көмейімен мұржасын тазалап, улы газ сақтандыратын дабыл құрылғысын тегін орнатып берді. Мұндай көмек 145 отбасыға жасалған, ал 2018 жылдан бері облыстағы 2000-нан астам үйге осындай құрылғылар қойылыпты. Игі іске волонтерлер де атсалысқан. Әлеумет қорғау орталығынан келіп хабарластық, бәрі жақсы. Келіп істеп, қасындағы елдің пештерін тазалап, үстіндегі мұржан тазалап, ацотаны бір несіне әкеп берді, угарный деді тексеретіні. Ол жақсы екен, сигнал берді деді. Мына үлкен кісілерге көмектесіп жатқандарыңызға ол рахмет. Ал Ақтөбеде карантиндік шектеу шараларына салғырт қарау тыйылмай тұр. Әсіресе кәсіпкерлік нысандары санитарлық талапты жиі бұзады. Бұны тексеру жұмыстарын жүргізген полиция қызметкерлері мен мобильді топтардың мүшелері анықтап отыр. Дәмхана, мейрамхана секілді қоғамдық тамақтан орындар мен дүкендер өңірдің бас санитар дәрігерінің қаулысына бағынбаған. Олар жұмыс уақытын ұзартып алған, тіпті қызметкерлерінің дене қызуын өлшемей еңбек етуіне жағдай жасаған. Сондай-ақ кәсіпкерлік нысандарда бетперде тағу, арақашықтықты сақтау тәртібінің де жиі бұзылатыны анықталып отыр. Облыс тұрғындарында карантин талаптарын ескере бермейді. Көпшіліктің қатысуымен отбасылық шараларды өткізу деректері азаймай тұр. Жалпы соңғы 3 айда анықталған кемшіліктер бойынша заңды және жеке тұлғаларға 75 миллион теңгеден астам айыппұл салынды.
тұрғындар мен де әлі де медикелік шараларды өткізу тоқталмай отыр. Яны той дейміз, бізде садақа, және де басқа туған күн сондай шаралар әлі де жалғасын табуда. Осы күнде бізде медикелік шараларды өткізгені бойынша жеке кәсіпкерлерге қоғамдық тамақтандыру орындарында оның ішіне мейрамханалар келеді, кафелер келеді, сондай мекемелердің кәсіпкерлеріне біздер 24 хаттама толтырылып, 24 жаңағы айыппұл салынып отыр 7 миллион шамасында. Жақан жаңалықтар мен жалғастырайық. Испания астанасы Мадрид пен оған жақын орналасқан 9 қалада ішінара локдаун енгізілді. Шаһар билігі осындай шешім қабылдады. Осылайша билік өкілдері кеңінен етек жайып кеткен коронавирустың жолын бөгемек ниетте. Өткені Мадрид қаласы қазір бүкіл Еуропа бойынша вирустың ошағы саналып отыр. Испания денсаулық сақтау министрлігі таратқан дерекке сай, қазірдің өзінде Мадрид өңіріндегі ауруханаларда 3600-ден астам азамат емделіп жатыр екен. Олардың 497-сі интенсивті терапия бөліміне түскен. Бұл елдегі науқастар санының 35% екен. Сондықтан жергілікті билік барлық мекеменің жұмыс уақытын қысқартты. Сонымен қатар көшеде 6 адамнан артық топтасып жүруге тыйым салынды. Айта кетейік, бүгінге дейін Испанияда 780 мыңдай коронавирус жұқтыру дерегі тіркелген. Шамамен 32 кісі қайтыс болды. Бұл батыс Еуропадағы ең жоғарғы көрсеткіш. Ал АҚШ президенті Дональд Трамп пен әйелінің денсаулығына алаңдауға негіз жоқ. Сондықтан мемлекет басшысы қызметін әрі қарай жалғастыра береді. Бұл туралы АҚШ әкімшілігінің басшысы Марк Медаус хабарлады. Оның айтуынша, Америка президенті мен бірінші ханым өздерін жақсы сезінеді. Ауру жеңіл өтіп жатыр. Соған қарамастан Дональд Трампты тікұшақпен әскери госпитальға жеткіз деген ақпарат шықты. Себебі түсінікті, қауіпсіздік шарасы және ол үнемі дәрігерлер бақылауында болады. Марк Медаус сақтық мақсатында ағы қызметкерлерінің бәрі тексеруден өткенін айтты. Тіпті олардың арасында да вируста жұқтырғандардың болуы мүмкін екен жеткізіп отыр. Ал Парижде індеттің өршуіне байланысты спорт залдар мен фитнес орталықтар жабылды. Биыл бұл шешімді спорт саласы қызметкерлерінің наразылығын тудырып отыр. Санитарлық шектеулерге қарамастан олар Париж көшелеріне шығып наразылық шеруін ұйымдастырды. Екі айға созылған карантиннен кейін жергілікті спорт залдарға баратын адамдардың саны 30-50%-ке азайды. Ал енді қайта жабылуы бүкіл саланың құруына әкеп соғатты шерушілер. Шерушілер қазіргі кезде жергілікті биліктің бұл үкімі бойынша сотта өтіп жатыр. Жалпы ел бойынша сот осындай шешімдерді өзгерткен жағдайлар болған. Ресми мәлімет бойынша спорт орталықтарында вирустың жаппай таралуы тіркелген жоқ. Бүкіл санитарлық ережелерді бұлжытпай орындайды. Бетперде тағып арақашықтықты сақтайды. Үкімет шектеу мерзімі кезінде спорт саласына қаржылық қолдау көрсетуге уәде берді. Алайда спорт клуб иелері мен жаттықтырушылар субсидияның орнына жұмыс істеуге мүмкіндік беруді талап етіп отыр. Біздің кәсіпке қауіп төніп тұр. Тағы да жабыламыз. Мамандар не істейді? Жаттықтырушылар қайтып күн көреді. Наразылық неден туындап отыр? Осыған мән беретін біреу бар ма? Үкімет көмек көрсетіп, жәрдем бермесе, бірнеше айда Франция спорт клубтардың 30-40%-нен айырылуы мүмкін. Жалпы негізсіз жабайын деп тұр. Мини футбол жаттығуларына 1 миллионға жуық адам қатысып келді. Алайда жергілікті денсаулық сақтау агенттігі солардың арасынан бірде бір жаннан ауру белгісін кездестірмеді ғой. Ешқандай дерек тіркемеді. Біз індет ошағы емес едік. Жергілікті билік спорт жаттығуларын жастардың ойын тойымен шатастырды ау деймін. Ал 16 қазаннан бастап Жаңа Зеландия халқы Австралияның бірқатар өңіріне сапарлай алады. Атап айтқанда, Жаңа Зеландиялық жиһанкездерге жаңа оңтүстік Уэльс пен солтүстік территория аймақтарына баруға мүмкіндік берілмек. Бұл туралы елдің вице-премьер мәлімдеді. Оның айтуынша, Жаңа Зеландиядан келетін азаматтардан төнер қауіп өте төмен. Өткен аталған елде қазір вирус ошағы жоқ. Соңғы рет вирус жұқтыру дерегі тек тамыздың 21-де ғана тіркеліпті. Ал Австралияның солтүстік территориясында екі айдан бері бірде бір науқас анықталмаған. Жаңа оңтүстік Уэльсте болса, өткен аптадан бері ешқандай вирус жұқтыру дерегі тіркелмеген. Айта кетейік, аталған елде коронавирустың таралуына байланысты шекараларын жапқан болатын. Бүгінге дейін
кейін Жаңа Зеландияда 2000-ға жуық адам вирус жұқтырып, 25-і қаза тапса, Австралия елінде 27 мыңнан астам кісіден инфекция табылған. 900-ге жуық азамат қайтыс болды. Әзірге айтарымыз осы, маска тағып, әлеуметтік арақашықтықты сақтай жүріңіздер. Мен сіздермен қоштасам, аман болайық.